Құрметті көрермен, Таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады. Өздеріңіз көріп отырғандай, қонақжай төрімізге мәртебелі мейманымыз келіп жайғасты. Таныстырып өтейік, Зәуреш Аманжолова, Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты. Қош келдіңіз, қайырлы таң, Зәуреш. Қайырлы таң, Зәуреш ханым. Кеше ғана біздің елімізде тойланып өткен отбасы күнімен шын жүректен құттықтаймыз өзіңізді. Рахмет. Осы отбасы күні мерекесін қалай өткіздіңіз? Отбасы мерекесін өзімнің отбасымды өткіздім. Мен отбасым Алматы қаласында тұрады. Мен сол өзіміздің халқымыздың дәстүрлі тағамын жасап, балашаған бәрі жиналып, сол өзіміздің отбасымызбен бірге атап өттік. Негізі, Зәуреш ханым, сіздің отбасыңыз, меніңше, бүкіл Қазақстан, бүкіл әлем деп айтуға болады. Негізі, үлкен сіздің отбасыңыз. Себебі, сіздің қолыңыздан өмірге келген қаншама сәбилер? 15 мың бала. Yeah, 15 мың бала. Демек, қазір сізді көріп отырса, сіздің балаларыңыз. Yeah. Мен ойлайым, біздің анамыз қазір таңғы Таңшолпан бағдарламасында отыр деп қуанып отырған болар. Ол 15 мың баланың артында 15 мың анасы тұр, 15 мың әкесі тұр. Апатасын санасақ, тіптен. Бәрі дұрыс қой, өсіп жатыр ғой, аман болып. Өсіп жатырмыз. Зәуреш ханым, енді халық қалаулысы ретінде осы демалыс уақытының соңғы бөлігінде ел аралап келдіңіздер, халықтың жай күйін біліп қайттыңыздар. Елде қандай хабар болып жатыр, көңіл күйлері қалай екен, қандай сәлемдеме айтып жіберді сіздерге? Сол туралы бөлісек. Біз жазғы каникулға шыққан кезде мына шілденің басында, я осы тамыздың аяғында кездесулер болды. Біз осы жолы бір топ депутаттар Жамбыл облысында болдық. Әрине, жыл сайын халықтың әл-ауқаты жақсаруда, сұрақтардың мағынасы да өзгеруде. Ал енді биылғы біздің өзіміздің арнап барған үш сапарымызда, ол әрине рухани жаңғыру бағдарламасы болашаққа, бағдарламасы бойынша елге тағы дары қарай түсіндіру жұмыстарын өткізу, қандай сұрақтары, сауалдары барын есту. Және дәрине президентіміздің 5 әлеуметтік бастамасы бойынша қандай іс шаралар атқарып жатқан, халығын қалай түсініп атқан, қалай мүмкіншіліктер болып атқан, қандай жағдайлар жасалып атқан, мен соны бәрін көрдік. Біз тек қаланың өзінде ғана емес, шалғай шет ауылдарда, мысалы Сарысу ауданында болдық, Жуалы ауданында болдық. Өте көптеген іс шаралар өткізіп жатыр. Енді әрине ең бірінші бастама ол әрине мысалға біз көбінесе кіші және орта бизнес өкілдерімен кездестік. Олардың енді алдыға қойған сауалдарының бірі бірегей деп айтсам, ол әрине мына қазір субсидия бөлінуінің жалғасуы. Себебі мына көріп өте бір жақсы өзіміз қуанышқа бөлендік. Себебі мысалға алма бағы, ол бір гектар жер емес, мыңдаған гектар жерлер мысалға. Жас жігіттер өзіміздің мына қандай жақсы іс-шаралар өткізіп жатыр. Және де мына тауық фермасында болдық. Әртүрлі саладағы мысалға мал шаруашылығы, мал шаруашылығында болдық. Егін шаруашылығы, жан жақты қарадық. Сондағы бір көтеретін мәселе осы микрокредиттерді алу және субсидия. Әрине мына мемлекеттің қолдауымен ашылып отырған үлкен іс-әрекеттер, соның ары қарай жалғасуына әрине тағы да сол субсидиялар жалғасса екен деген осындай сауалдар. Иә, Зәуреш ханым, мен осы орайда өзіңіздің мамандығыңызға тікелей қатысты бір ақпараттарды біз осы сапарыңыздан білдік. Жамбыл ауданы Аса ауылындағы орталық емханаға да ат басын бұрдыңыздар. Осы барған сапарларыңызда емдеу мекемесінде бүгінгі күні 36 білікті дәрігер қызмет көрсетеді екен, және емхана даму медициналық ақпараттандыру жүйесіне қосылып электронды сандық форматқа көшкен туралы да ақпараттарды алып отырмыз. Алайда енді шешімін таппай жүрген мәселелерде жоқ емес қой. Енді осы туралы айта отырсаңыз, емдеу мекемелеріне қатысты. Дұрыс айтасыз. Медицина саласында біз білім салаларын араладық. Медицина сал, бала бақшаны, студенттердің соғылып жатқан общежитиесі бойынша. Жан жақты, мысалы барған өңірде біз тек қана бір осы форматта қараған жоқпыз. Иә, әртүрлі саланы қарауға мысалға жан жақты атсалыстық. Сондықтан мысалға медицина саласындағы қазір бірінші ол әрине медицина көмегінің сапасын жақсарту, халыққа деген жетімділігін арттыру. Мына жаңа реформаға келатырмыз. 2020 жылдан бастап медицина саласы әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көшкелі отыр. Онымен қатар әрине
цифровизация Қазақстан бағдарламасы бойынша, цифраландыру бойынша, медицина саласында цифраландыру, мысалға, ол да өзекті мәселелердің бір емес бірегейі. Себебі қазір кезекке тұру, шалғай шетте өзіңіз білесіздер, біздің географиямыз өте кең байтақ Қазақстанымыздың. Сол бір ауыл мен екінші ауылдың аралығы тіптен кейде 100 километрден асып кетеді. Ол жерде медицина мекемесі бар ма? Ол жердегі халық қалай мысалы квота алу үшін кезекке тұрады? Оның бәрі осы кезде қазір барлығы осы цифрландыру жүйесіне көшіп келіп отыр. Сондықтан мектеп пен медицина мекемесінің арасында егер бір жерге интернет орналастырса, ары қарай 10 километр, 20 километр медицина мекемесі болса, оларға қосымша тарту. Ал енді мекемелердің өзінің ішіндегі біз көрген жайт, ол тек осы Жамбыл облысының өңірінде ғана емес, ол бүкіл Қазақстанда ол қазір жағдай ондай бар. Осы сандық медицинаны ендіру кезінде әр мекеменің өзінің дамыған мысалға жүйесі жақсы. Структура. Себебі қандай аурулар түсіп жатыр, оның маршрутын біз түгелі аралап көрдік. Мысалға ауру есіктен кіргеннен бастап, аяғына дейін қайда баратын, оның бәрі цифраландыру бойынша жасалған. Қанша уақытта ем алу керек? Қанша уақытта, кімге уақыты белгіленген? Алғашқы үйде отырып, мысалы емханаға бармай, үйде отырып жазылуына мүмкіншілік жасалған. Бірақ олардың ортасындағы бір-біріндегі интеграция жоқ. Мысалға ауру тек осы емхананың төңірегінде ғана қаралмайды ғой. Мысалға оған онкологиялық диагноз қоятын болса, ол онкологиялық диспансерге бару керек. Я мысалға облыстық орталықтағы ауруханаға барып емделу керек. Я басқа қаладағы, Алматы, Астанадағы жоғарғы деңгейлі медицина көрсетін мекемелеріне барып көмек алғаны. Сонда жетті ма ол ауру? Көмегін алды ма? Қандай жағдайда жатыр? Сосын ол шыққаннан кейін қандай диспансерлік? Мені осы интеграция бүгінгі күн әлі жетіспей жатыр. Және де ол бал адамды емдеу бойынша. Ал біздің медицинада білес қой, барлығы статистика керек. Ол үшін де, мысалға, біз айтамыз, дәрігерлік амбулатория, мысалға, орталық ауруханамен өзінің байланысын болып отыру керек. Облыс басқармасы, мысалға, денсаулық сақтау басқармасындағы жүйемен. Бір-біріне осындай статистикалық информация алу. Оның да ортасындағы интеграция әлі болмай жатыр. Мені қазіргі сәтте осы іс шараларды іс жүзіне атқару үшін үлкен жұмыстарды министрліктер атқарып атыр. Ол денсаулық сақтау министрлігі, информатика, барлық жан жақтан осыны қамтуы керек. Енді мына қазір халық арасында, бұқар арасында көптеген пікірлер бар. Осы медицинаның сапасы жөнінде, біздегі емдеудің сапасы жөнінде көп әңгімелер қозғалып жатады. Жалпы қандай нақты қадамдар жасалып жатыр осы мамандардың біліктілігін арттыруға, қандай жұмыстар жасалып жатыр? Әрине, медицина саласы өте бір өзекті сала. Халыққа берер өте көп. Халықтың сұрауы көп. Халықтың бұл салаға өне бойы үміт өте зор. Себебі жан ауырып келген адамның әрине алдыға қойған мақсаты сол емін алып, аман есен емханадан отбасына оралу. Міне, сондықтан әрине бүгінгі ең медицинаның проблемаларының бірі ол әрине кадрлардың жетіспеуі. Кадрлардың жетіспеуі түгіл, ол кадрлардың тағы да үлкен білімді білгірлігі. Себебі медицина саласы бүгін институт бітіре салып, сен ертең жақсы маман бола алмайсың. Ол жақсы маман болу үшін тіптен еңгем дегенде 4-5 жыл, ата қараға бір 10 шақты жыл қойылады. Ол үлкен опыт, ол үлкен атқарылған тәжірибе арқылы ғана келеді. Сондықтан мені қазір осы тапшылық ол орын алады. Екіншіден, әрине мысаға жаңағы цифраландыру бойынша халық орталықтарда мысаға біздің медициналық кадрлардың өзінің интернеттік білімі жетіспейді, компьютерлік білімдері жетіспейді. Себебі мысалға сол кезекке қою үшін ол таңертең тұрып қай ауруханаларда орын болса екен, оған тез өзінің орнын алу үшін жаңағы тез қызметін атқару, ол таңертеңнен өте отырып бәрін жасап тұр. Бір сондай мамандарға ассистент керек шығар, сондай ассистент емес, сол қазір не бойынша қаралған, бұл жерде қалай кішкене медицина саласында білетін, бірақ информациялық жүйені жақсы білетін мамандар керек. Қазір сол медицина саласының осы информатика жағында және де
мына жан-жақты патологияны білетін сондай мамандар қажет. Бірақ медицина саласын бітірген адамдар әлең өте білгір адамдар. Ол енді әлі күнге дейін мен біз қуанатыным. Иә, мен қуанатыным. Мысалы, біз институтқа түскен кезде мединстерге егер 10 адам болса, соның 5-6 медаль есетін. Қазір де сондай жағдай. Ең үздігі адамдар барғысы келді. Олардың әрине білімділігі өте жоғары болады. Егер соларға кішкене біз тағы демеу беріп, жан-жақты оқытсақ, ол салада. Бүгін медицинада жай информационный системаны білмеу, тіл білмеу, ол мүмкіншілік жоқ. Себебі бүкіл дүние жүзіндегі медицина саласын жаңалығын біліп отыру керек. Олсыз болмайды. Медицина өте жақсы қарқылмен дамып келе жатыр. Дүние жүзінде де, біздің елімізде де. Соны білу үшін ағылшын тілін білу керек. Себебі біз айтамыз, әрбір аурудың, әрбір дәрінің өзінің базасы бар, үлкен деңгейі бар. Сол қай деңгейде дәлелденгендігін біз айтамыз, біз біліп отырмыз керек дәрігерлер. Доказательная медицина деген бар, сол қай деңгейде екен, соны мысалға дүниежүзілік жаңағы библиотекаға кіріп оны біліп отыру керек. Және қандай жаңалықтар болып жатқан, қандай іс әдістер, қандай жаңа технологиялар, қандай диагностика болып жатқан, сол үшін дәрігерлерге әрине өне бұл. Медицинада да ескіріп, жаңарып отыратын дүниелер өте көп. Соны енді біз қалмауымыз керек дейсіз ғой. Дәрмек, мысалға, дәрігер білмейді. Дәрігер, мысалға, қанша дәрін бәрін қазір білу мүмкін емес. Оны тек электрондық жүйеде, бірақ әрине ең нақты, ең керегін дәрігер ол біліп отыр. Дәуреш ханым, енді біз өзіңіздің мамандығыңызға байланысты және де қазір жасап жатқан қызметіңізге байланысты сұрақтар қойып жатырмыз. Бірақ енді сізге ең жиі қойылатын сұрақ қандай? Маған жиі қойылатын сұрақ бәрібір медицинаға. Медицина бойынша. Мен енді осы салада өзім жетістікке жеткеніме өте қуаныштымын. Абыройлы дәрігер болғаныма. Сондықтан мен де осы өзімнің әріптестеріме медицина саласын таңдағаннан кейін жан жақты адамның жанын түсінетін. Әрине түнгі дежурство, әрине дәрігердің моральдық, психикалық, әрине мысалға өте көп ауыртпалық, несі қиын жұмысы. Бірақ сонда да алдыңа келген адам алдына күліп шығып, ол адам ешқандай... Я ол адамның ешқандай несі жоқ, сен түнде операцияда тұрдың ба, я үйде бір жағдайың болды ма, я бір себеппен сен ренжіп тұрсың ба, ана палатада бір ауруң өлейін деп атыр ма, мына ауруға оның ешқандай қатысы жоқ. Сол ауруды дәрігер ретінде, персонал ретінде мысалға жаңағы біздің орта буынды персоналымыз бар, жақсы қабылдап, жақсы сөзіңді айтып, емін жасап, жылы сөзбен қарсы алып шығарып тұрсаң, мені мәселе осы да. Кейде айтады ғой, дәрігер сөзбен де емдейді. Сәуреш ханым, жалпы енді сіздей ақ халатты жандар түсінетін жан кем деген шығар, өйткені 30 жылдан астам осы салада қызмет еттіңіз, қанша баланы жаңа өзіңіз дүниеге алып келдім деп отырсыз. Енді еңбектеріңіз жана берсін, еңбектеріңіз өте зор, халықтың жанынан табыла беріңіздер. Я сізге көптен-көп рахметімізді айтқымыз келеді, және де сізді көріп отырған сіздің балаларыңыз, сол балалардың ата-аналары алғысы шексіз деп ойлаймын. Сондай бір ата-ананың бірі өзіммін, сондықтан да балаларыңыздан сізге үлкен сәлем. Осылай жарқырап, жайнап жүре беріңіз, ел үшін қызмет жасай беріңіз. Рахмет үлкен. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды сәл ғана аңдатпадан кейін жалғастырамыз. Бізден алыстамаңыздар.